саламатсыздар бүгінгі сабақта ереже грамматикалық ереже ә, келер шақ fuюture simple. оның ә, көмекші етістігі will және won't. future simple дегеніміз келер шақ жай келер шақ қой болашақта алда болатын нәрсе туралы айтқан кезде қолданады ә, ережесі ол ил көмекш жетістігімен жасалады бірінші жаттығуды қарайық ә, соны орындау барысында ережесімен де құрылыммен де танысамыз айтады i think take my camera менің ойымша мен камерамды аламын деп айтуымыз керек өзімен өзіммен бірге апарамын деген i think i will take my camera дейді яғни ол ө, болашақта енді істейтін нәрсе иә сондықтан i think деп өзінің болжамын айтып тұр ой ойлаймын деп тұр менің ойымша деп тұр ә, енді олай істемейтін болсақ ше болашақта онда willға not жалғаймыз сол кезде won't болып кетеді wont will not дегенде, екі сөз қылмай бір сөз қылып жіберген ғой оңай болу үшін деп сонда won't деп қалады, won't. екіншісінде maybe i won't go to scotland next year мүмкін мен шотландияға келесі жылы бармайтын шығармын дейді бармаймын дейді бармаймын дейді иә үшіншісінде енді сұрауы сөйлем қалай жасалады барлық ә, ережеге сай ә, көмекші етістік алға шығады иә барлық сұрау сөлемде көмекші етістік алға шығады сол кезде what will the weather be like ауа райы қандай болмақ қандай болады дейді уил алға шығады бұл жерде ә, арнайы сұрақ what уат ә, немен қандай деген сұрау есімдегімен егер ондай болмаса да яғни yani, сұрау есімді болмаса да жалпы сұрақ болса will ден басталады сөйлем мысалы will you go to scotland next year сен Шатландияға ә, шотландияға барасың ба жарын деген сияқты сұрау сөйлемде will-ден басталады осы қышқа, қысқаша ә, бұл ә, келер шақтағы ә, ненің ә, бір оңай жері ерекшелігі ә, ешқандай жіктелмейді жаққа бөлген кезде мен сен ол деген кезде өзгермейді барлығында will болады және will not болады i will you will he will she will it will we will they will деген сияқты және wонt болымсыз да солай болады екінші жаттығуды істейік сол кезде жаңа өткен ережемізді бекітеміз complete sentence with the correct form of will and the verb in brackets иә yeah, will көмекші етістігін пайдаланып келер шақ жасауымыз керек жақшаның ішінде ду деген етістік берілген келер шақ жасау үшін ә, алдына will қоя саламыз болды сонда my teacher thinks we will do well in the test менің ә, мұғалімнің ойынша яни ойлайды дейді біз тесті жақсы тапсырамыз Do тест деген тест жасау деген тапсыру деген Uh, will do болады the weather won't be not be деген болмау деген сонда the weather won't, won't be very nice tomorrow mm -hmm. ертең ауа райы жақсы болмайды дейді иә жақсы болмайды дейді иә инш деп так келесі Ә, келесі үшінші жаттығуда you will have a great time in patagonia сен патагонияда жақсы уақыт өткізесің дейді they won't see any penguins at this time of year олар жылдың бұл мезгілінде ешқандай пингвин көрмейді көре алмайды яғни көрмейтін болады деген ғой көре алмайды My dad says i won't enjoy kayaking. менің әкем айтады саған яғни қайықпен жүзу ғой қайықпен жүзу ұнамайтын болады дейді ұнатпайсың дейді иә іі ә, келесі жаттығуда үшінші жаттығуда ә, сөздер берілген соныы ә, мәтінді осы етістіктермен толықтыруымыз керек ә, fьючер симплe шағына қойып иә оны айттық біз иә осы етістіктердің алдында тек will жалғай саламыз болды ә, сол кезде Фьючер Симпл шағы шығады Фьючер симпл шағы ыыы ә, солай жасалады мәтінді оқ аударайық сосын барысында қоямыз i am very happy that you are going to come camping with me this weekend мен өте қуаныштымын сенің менің бірге лагерге баратынға осы аптаның осы демалыста дейді i think we great time Great time деген уақытты керемет деген керемет уақыт деген енді уақытқа байланысты керемет уақыт өткізу деген have a great time деген have a great time сонда екіншісінде have болады енді future simple шаға қойсақ i think we will have a great time аа бірінші нені аударулу керек екен ғой жақшаның ішіне сөздерді аударып жбіберейік волк жүру have деген өткізу немесе ие болу деген Not rain жаңбыр жаумау leave бір жерден кету бір жерді тастап кету деген ғой make жасау like ұнату деген сөздер оңай енді come to my house on saturday morning менің үйіме сенбі күні таңертең кел дейді яғни лагерьге баратын болды екеуі демалыста соған сенбіде таңертең кел дейді my mom will Make some breakfast for us. менің анам бізге таңғы ас жасап береді яғни келер шақта әлі болған жоқ бұл келер шақта иә алдағы сенбіде ғой алдағы сенбіде не болатынын айтып жатыр енді менің мамам ә, таңғы ас жасап береді дейді She is a great cook im sure you will like your food. ол керемет аспаз мен сенімдімін сен ә, оның тамағын яғни жасаған тағамдарын ұнатасың дейді i think we well leave house at about 10 o'clock. менің ойымша біз сағат ондарға таман таңертең үйден шығамыз дейді сонда leave the house деген үйде тастап кету деген the isn't far so we will walk there Лагер болатын жер яғни лагер алаңы онша атта алыс емес сондықтан біз жаяу барамыз дейді ол жерге the weather forecast says it will not it will not rain деп айтуға болады немесе it won't rain деп айтуға болады иә екі жауап бар it will not rain and i 'm very glad about that ауа райы болжамы айтады жаңбыр жаумайды деп и жаңбыр жаумайды деп айтады және соған мен қатты қуанып тұрмын дейді see you on saturday сенбіде кездескенше дейді төртінші mm, жаттығуда Write a sentence about the future using a prompt from each box. екі жақшадың ішінде сөздер берілген екі бағанда екі де бөлік бүлік біріншісінде іс әрекеттер берілген екіншісінде сол болашақтағы уақыт берілген мысалы go to my friend's house досымның үйіне бару деген go to university университетке бару яғни бару деген сол жаққа түсуге бару оқуға бару деген сөз ғой әшейін бару емес сол сол университетке оқуға түсу деген get a job. жұмыс табу деген have a shower душқа түсу have a snack. бірдеңе жеп алу иә жүрек жалғау дейді қазақша жүрек жалғап алу go swimming жүзу buy a house үй сатып алу дейді енді әрқайсысына бір бір ә, не берген уақыттар шақты, болашақта бола болашақтағы уақыттар мысалы after school today мектептен шыққасын сабақ біткесін бүгін дейді таңертең айтамыз сонда иә when i leave school мектепті бітіргесін дейді енді мына жақта leave деген сөздің бұл ә, мағыналық жағына. тура емес мағынасы жағынан біз айттық мана иә леaвe деген бір жерден кету дедік бір жерді ұстау ал бұл жерде мектептен кету деген ол мектепті бітіріп кету деген мағынада ғой сонда when i leave school мектепті деген when iam older өскесін uh, деген this afternoon бүгін түстен кейін tomorrow ертең next week келесі апта енді мысалда берілген бірінші мысалда биейді i think ill go to my friend's house after school today менің ойымша жоспарында бар ғой енді өзің ойлап тұр ол деген, ойында бар менің ойымша мен ә, бүгін досымның досының досымның үйіне барамын бүгін сабақтан шығасың деген бұл жерде айта кетейік айл деген сөз i will дегенді қысқартып айтамыз ill юul hill деп солай айтылады енді осы ә, нелермен іс әрекеттермен уақытты байланыстырамыз екіншісінде i hope for example i hope i get a job uh, when I'm older I, i hope i will get a job when I'm older мен үміттенемін өскесін жұмыс таба аламын деп i'm sure i will go to university when i leave school мен сенемін мектеп бітіргенсің университетке түсемін деп i don't think i don't think i will go swimming tomorrow мен ойламаймын ертең мен бассейнге барам деп келесі осы қайталауға болады i hope i will buy uh, a house uh, when iam older иә өскенсін мен үй сатып аламын деп ойлаймын дейді ия үміттенемін дейді i тағы қандай сөз бар i will have a snack i will have a snack this afternoon бүгін түстен кейін мен тамақ ішіп аламын дейді иә бұл жерде сол мағынасына сай қоя бересіздер ғой түсінікті шығар біреу алып қойды иә i will have a shower after school today деп айтуға болады келесі бесінші жаттығуда біз не істеуіміз керек осыны оқушылармен жұппен яғни жұппен жұмыс қоюымыз керек сұрақты мына айтқан сөйлемдерді сұраулы сөйлемге айналдыруымыз керек ол үшін will көмекшесітік алға шығады қалған сөйлемдер солай қалады сонда will you go to the go to a university after you leave school айтуға болады иә сен мектеп ә, бітірген соң университетке түсесің ба деген сияқты осы сөйлем осы ә, төртінші жаттығудағы сөйлемдердің барлығын сұрау сөйлемге айналдырып ә, қасымыздағы адамнан сұраймыз осымен ә, сабақ аяқталды сау болыңыздар